Ең үздік, ең озық және ең тиімді технологиялар. Бұл хабар 24 телеарнасының хай-тек бағдарламасы. Армысыздар, студияда Рауман Мыңбаев. Бүгін күнге қарай ұшып, кофеден көлік жасаймыз. Хирургтың қолындағы электронды тату, медицина саласына арналған технологиялы құрылғылар көптеп шығарылып жатыр. Тіпті дәрігерлерге арналған гаджеттер бар. Соның ішінде шағын құрылғылардың пайдасы ұшан теңіз. Көбіне операция кезінде компьютердің тінтуірін басу керек болса, көмекшілерге жүгінуге тура келеді. Бұл жұмысқа кедергі Канаданың Ватерлоо университетінде тип-тап деп аталатын құрылғы жасалған. Оны операция жасап жатқан дәрігер де қолданылады. Компьютер саусақ арқылы басқарылатыны айтылады. Құрылғының бағасы да қымбат емес, батарейдің қажеттігі жоқ. Оның орнына радиожиілікті идентификация белгісі қолданылады. Тип-тап хирургтың қолғабына бекітіледі. Сол кезде ол скальпельмен де жұмыс істеп, керегін компьютерден іздейді. Әрбір RFID антеннаға 3 чиптен келеді. Осы арқылы командалар беріледі. Компьютерді қолдану үшін белгілі нүктелерді басу керек. Әрі көлік құрастырушылар шикізат ретінде кофені қолданып, көлікке құрал сайманы жасайтын болды. Мысалы, Форд өкілдері McDonald's фастфуд кафелер желісімен келісімге келген. Соңғысы зауытқа шикізат жеткізеді. Кейін одан көліктің саймандары жасалады. Бұл екі компанияның өкілдері қолға алған экологиялық акция. Саймандарды жасау үшін кофенің сыртқа қабығы керек. Ол кофе дәнін қуырған кезде ажырап түсіп қалады. Енді бұл шикізат силикат санатындағы минерал талікті алмастырады. Жаңа материал ыстыққа төзімді, сол себепті лампа қызған кезде корпусы бүлінбейді, формасын сақтап қалады. Ендеше біз бұған дейін қолданған материалдан бірнеше есе артық. Ғарыш зонды бізге жақын жұлдыздың бетіндегі ауырайынан ақпар береді. НАСА ғалымдары күн желі мен ғарыштағы ауырайына күннің әсері жайлы бірегей ақпаратқа қол жеткізбек ниетте. Аталған аппарат күнге барынша жақын келді. НАСА өкілдері бірер күн бұрын зон сапарының нәтижесімен бөлісті. Паркер 2018 жылы күнге жіберілген еді. Мұндағы датчиктер магнитті желдің тууын, оның күн жүйесіне таралуын егжей-тегжейлі жазып алыпты. Ғалымдар күн атмосферасының қызығын түсіндіре алмай келеді. 50 жылдан бері осы сұрақ мазалайтын. Мұндағы магнитті желдің пайда болуын түсіндіріп беретін технология болған жоқ. Қазір Паркер күн зонда ақпарат жіберіп, бірқатар сұраққа жауап алдық. Зонд орташа есеппен күнгі 24 миллион шақырым қашықтыққа дейін жақын барған. Және тағы 6 миллион шақырымға дейін жақындауы мүмкін. Бұл ешқандай ғарыш кемесі бағындыра алмаған көрсеткіш. Аппарат тіпті күн атмосферасының ішкі жағындағы экстремалды температура кезінде сыр берген жоқ. Анықталғандай күн желі осы жерде пайда болып, ыстық бөлшектерден қуат алады. Осылайша жер бетіндегі электронды құрылғылардың жұмысына кері әсер етеді. Бұрын болжанғандай ыстық бөлшектердің жылдамдығы жерге жеткенше азаяды делінген еді. Бірақ ғалымдар тосын сыйға тап болды. Паркер жіберген ақпаратқа сенсек, күн желінің жылдамдығы бір келке емес екен, секіріп тұратындығы анықталды. Ол кезде тіпті магнит төрістің полярлығы өзгереді. Осымен ең өзекті, әрі ең қызықты ақпараттарымыз тәмәм бұл хай-тек бағдарламасы. Біздің жаңалықтарды күн сайын Хабар 24 арнасынан көріп, ресми сайтымыздан оқи аласыздар. Келесі көріскенше.